Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаттары Нариман Төреғалиев пен Ләззат Рысбекова Бөрлі Сырым аудандарында болып атқарылып жатқан жұмыстармен танысты. Әлеуметтік нысандарды аралап, электр жүйесімен жабдықтау және автомобиль жаяу жүргінші жолдарының құрылысымен танысты. Қысқы мал азығы дайындығы туралы шаруа қожалық басшыларымен тілдескен сенаторлар ауылдық ағайынның мұң мұқтажын тыңдады. Сенаторлар алдымен Пугачев ауылында болды. Шағын және орта кәсіпкерлік саласы дамып келе жатқан ауылда биыл мемлекеттің қолдауымен басты көшелерге жол салу жұмыстары қарқын алды. Ауылда тұрақты жұмыс орны ашылып, бизнесін өркендетіп отырған кәсіпкерлер аз емес. Соның бірі Батыс Достау жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Тұшпара шұжық өнімін шығаратын цехі. Ал аудандық ауруханада кадр тапшылығы мәселесі өткір тұр. Соңғы 2 жылда ауданға 60-қа жуық медицина қызметкерлері келген. Әсіресе қазіргі дерттен деп тұрған шақта ауданға жалпы тәжірибедегі дәрігер Соған сәйкес бұл 30 жалпы тәжірибе дәрігері, 10 шақты тар бейінді мамандар кезекке жоспарлануда. Жалпы қанша жетпейді? Қазіргі таңда егер осы мамандар толық келетін жағдай болса, бізде 100% бізде қамтылуымыз бар. Қазіргі таңда 80% деңгейінде. 20% жетпейді. 20% жетпейді. Сенат депутаттары аудандық ауруханада ашылған жедел көмек сапасын арттыру ғимаратындағы компьютерлік томография және оттегін ылғалдандырғышы бар өкпені жасанды желдету аппаратын көрді. Қабылдау бөліміне тәулігіне 40-тың үстінде науқас келетін болса, соның 15-і жедел көмек көрсетуді қажет ететін науқастар болып саналады. Өңірдегі ірі кәсіпорынның қаржыландыруымен салынған ғимараттағы бұл соңғы үлгідегі аппараттар әсіресе қазіргі дерттен деп тұрған шақта ауадай қажет. Қазір аудан бойынша 300-ден аса адам COVID жұқтырып, амбулаторлық бақылауда болса, 60 науқас коронавирустық стационарда ем қабылдап жатыр. 9 науқастың жағдайы ауыр. Соңғы жылдары Ақсайда көп қабатты тұрғын үй салу қарқын алды. Өткен жылы 9 қабатты 126 пәтерлі тұрғын үй пайдалануға берілсе, биыл тағы 324 отбасы қоныс тойын тойлайды деп күтілуде. Кезекте 2 үйдің құрылысы тұр. Отбасы банкі салымшылары мен жалға берілуге салынғалы жатқан қос баспанаға мемлекеттен бөлінген қаражат тапшы. Очередьте қанша тұр? Очередьте аудан бойынша 4-ке жақын. Қанша? 4-ке жақын. 4000? Бізге қандай сұрақтарыңыз бар? Возможность болса финансирование, все. Тұрғын үй құрылысы қарқын алған 10-шы ықшам ауданда алдағы жылдары білім беру мекемесін салуға жеттілігі жоғарылайды. Бұл шағын аудандағы номер 6-шы мектеп лицейінде 1600 оқушы білім алады. Материалдық техникалық базасы толық қамтылған білім мекемесі сенат депутаттарының назарынан тыс қалмады. Сенаторлар құрылыс 1-3 көшелерін электрмен жабдықтау жұмысын бағамдады. Қос көшеге жол салу мәселесі де өткір тұр. Мердігер анықталып, ел қазынасынан 400 миллион теңге қаражат бөлінген. Өтпелі жобаны толық аяқтау үшін келер жылға тағы 869 миллион теңге қажет. Құрылыс деңгейі 60%-ға жеткен Қызылтал ауылына жол төсеу жұмыстарына да депутаттар зер салды. Биылғы жылы аяқталуы тиіс жобада 17 көшенің жолын тақтайдай тегістеу қаралған мәселе де бар. Ендігі біздегі мұндағы мәселе, бізде проблема 869 миллион қаражат жетпейді осы проектке. Бұл 2021 жылдың 31 желтоқсанына дейін өзі договорымыз тіркелді. 869 миллион жолға ма тек жетіспейді? Жетіспейді тұрған осында. Қазір бұл кісі өзі 65% жасап тұр. Бізде қазір бөлінген қаржы 30% қой, бұл кісі 65% жасап тұр. Өзінің қаржысына енді керегі бізге әлі 70% қаржысы керек қой. Жалпы проект жұмыс 1 200 000. Қызылталда бой көтеруі тиіс мәдени спорттық кешеннің құрылысы да қаржы бөлмеуге байланысты тұралап тұр. 4 айдың ішінде пайдалануға берілуі керек. Ғимараттың салынуына 208 миллион теңге қаражат қажет. Ауыл маңынан бөгет салу мәселесі де өткір тұр. Ұзындығы 11,5 километр, жоба құны 270 миллион. Қазір уақытта ол деген дорожный карт ЧС как кірді. Бірақ енді республиканский. Жаңбырдың енді суы ма әлде көктемгі су? Көктемгі су. Көктемгі судың бәрі осы ауылдың ішімен өтеді де Ақсайға келеді. Ана біз болған 10-шы микрорайоннан қауіп төндіреді. Сондықтан деген бізге бұл дамбы керек. Айым Ғабдылбарқызы, Алтынбек Майкенов, Дәурен Қажиахметов, Ажайғарнаса.